Бирген конституциябыз жаңа мамлекет, жаңа жамият куруу, жаңадан жаңа имканият жаратуучу тарыхый hüjjet болуп келмекте деп атап өттү Амудария районунда болуп өткөн байрам салтанатында чыгып сөйлөөчүлөр. Акыйкатында да онун кабыл этилүү менен жамияттык ан мамлекеттик курулуштун бардык тарауларында катнашкыларды. Низамчылыгыбыздын бардык тарауларын тартипке салуу үчүн укуктук система жаратылды. Qaraqalpaqstan Республикасы өзүнүн низамы менен тасдикланган мамлекеттик нишандары болгон байрагына, гербине, гимнине ээ. Конституциябызга сүйүнүп бүгүнкү күндө кабыл этилип атырган ар кандай норматив hüjjetler халыктын социалдык тұрақтылығына, ауыз биришилигине, баршабызга мүнасип болгон абадан турмушубузга каратылганлыгы менен ахметли экенлиги жана бир мәрте атап өтүлдү. Райондук маданият тарабы кызматкерлери менен жаштардын ана ватан туулган жер акындагы концерт бағдарламасы катнашуучуларга байрам кейпиятын наметти. Har bir demokratik davlatda konstitutsiya eng oliy qonun hisoblanadi. Aynan konstitutsiya asosida va uning ijrosi yuzasidan qonun va qonun osti hujjatlari qabul qilinadi. Mana bugun Amudaryo tumanida ham Qoraqalpog'iston Respublikasi konstitutsiyasi qabul qilinganligining 28 yilligi munosabati bilan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Mazkur fursatdan foydalanib, Amudaryo tuman adliya bo'limi ham barcha yurtdoshlarimizni Qoraqalpog'iston Respublikasi konstitutsiyasi qabul qilinganligining 28 yilligi munosabati bilan chin yurakdan tabriklaydi. Конституция халқымыздың арзу ниетлері жәмленген хуқи хүжет. Солтан бұл байрам республикамыз көлемінде кең түрде белгіленеді. Шоманай районында салтанатлы байрам кешесі өткеріліп, онда сөзге шыққандар. Мемлекетімізде қабыл етіліп отырған әр қандай низам һәм ұнамлы басылмалардың мазмұны әһмиеті негізі тек арғы низамымыз болған конституциямыздан орын алғанын айрықша атап өтті. Бұл хүжет арқылы пұқаралардың мұнасып тұрмыс шартларында жасауына, социалдық-экономикалық жақтан қорғалуына мүмкіндік жаратылатығы мысалдар менен келтірілді. Сондай-ақ конституциямызға кіргізілген өзгеріс һәм қосымша арқасында хуқ қорғау уәкілдері жиналғандарға түсініктер берді. Мемлекет саясатындағы түпкілікті өзгерістерді өзіне сәулелендіретін конституциямызда 1993 жылдан бастап бүгінгі күнге 7 мәрте өзгеріс кіртілді. Ең ақырғы рет өзгерістер 2021 жылдың 12 февраль күні жоғарғы кеңес сессиясында қабылданған айрым статьяларға тікелей өзгерістер кіртілді. Конституциямыз 6 бөлім 26 бап 121 статьядан ғибарат болып бұл тигарынан халықтың еркіндігін, кепілдігін белгілеп беруші тигары құжет болып есепланады. Байрам салтанатында қатынасқан әрбір инсан құқы үжетіміз болған конституциямыздың бүгініміз, келешегіміз үшін қызмет етеді қолығын тереңнен сезінді. Бұл үжет әрбір еліміз бұқарасының құқ әм еркіндіклерін қорғауменен бірге үлкен жуап кеш.